әлеуметтік желіде танымал болудың нақты алгоритмі жоқ. Десе де, көнеден келе жатқан ескірмейтін әдіс бар. Ол шынайылық. Өзің болмысын көрсетуден қорқпайтын танысыз танылғандар бүгінгі 12-ші бағдарламамызда. Қонақта есекке мінгесіп ән шырқаған ауыл таланты. Түйе сүйреген сұлу, көлікті емес, көңілді көтеретін шофер. Ендеше, бастайық. Бет мало, қалғандары шамалы. Сені ғана тек олалы, сәлсін майы табалы. Жігіт сәрәтті. Чөкетті қыздары зің. Сонымен ауылдың өте бір танымал болған рэпері Мұхамедияр бүгін Астарлы Хаттың студиясына келіп отыр. Төрлет! Мұхамедияр! Сәлем, бро. Осылай амандасамыз ба әлде? Қалай әдеттенді, мен рэпер емеспін ғой. Үйретші маған күштілеп бір заманауи сәлемдесуді. Аяғымды көтерем ба? Қош келіпсің, Мұхамедияр. Ал, қай жақтан ат тонын терлетіп келіп отырсың? Есек тонын терлетіп, кешірім сұрайын. Шымкент қаласынан. Есегің қайда? Көтеріліп кетті. Қалдырдың. Ол сенің есегің бе? Иә. Оны қайдан тауып отырсың? Ешекті ма? Иә. Өзім ешегім ол. Айтшы, неге осы ән және есекпен бірге түсуді жөндеп таптың? Мен бұзауларым қайтарып жүрген кезде Алихан тәте келіп түсіріп алды. Алихан тәте? Негізі өзің арнайы бір жоспарлаған жоқ едің ба? Былайша айтқанда импровизация ғой, е? Иә. Тура сол тиктогыңды айтқан әніңді маған орындап бере аласың ба осы бір сахнада? Иә. Иә. Сонымен, Мұхамедияр, қазір экранға мұқият қарайсың, е? Онда сенің бір сүйікті әнің орындалатын болады. Сен караоке әдісімен бізге орындап берсең. Дайын бісің? Кетті келді. Жерде, иә? Ау? Орнымда. Отырып па, тұрып па? Тұрып айтса, е? Тұрып айтқан дұрыс. Ал мен отырам. Кет. Қара Шымкент көшедегі шара-бара барымыз жетет бізді шеттет капотта шеттелді. Эй, бері қара бұл қара Шымкент көшедегі шара-бара барымыз жетет бізді шеттет капотта шеттелді. Эй, бері қара бұл қара Шымкент көшедегі шара-бара барымыз жетет бізді шеттет капотта шеттелді. Каттез ленгірде, шишка блендерде, киста қоса келіңдергі медленно, қыздар көт, немеріна. Браво! Мұхамедияр, алқымбат сарапшылар, қандай баға бересіздер? Бұл сенің алғашқы тикток видеоң ба? Иә. Тикток каналың жоқ, иә? Осы бірінші видеоны жүктедің, қанша жинадың? Мұхамедияр, отыр жаным. Сен қонақсың ғой бүгін? Ауылда танымал болып үлгердің ба? Иә. Барлығы таный ма? Жалпы тикток арқылы ақша табуға болатын білесің ба? Иә. Қандай мақсатпен түсірдің бұл видеоны? Түсіріп алды ғой. Жай танысың түсіріп алды, бірақ сен оны әдейі істеген жоқсың, иә? Иә. Мұхтар Ханзада ағасы біздің кейіпкеріміздің әншілік өнеріне қандай бағасын береді екен? Енді таланттылар көп қой негізі. Ауылда кішкентай неше түрлі күнде Инстаграм желісінде неше түрлі таланттыларды көріп жатамыз. Бірақ Мұхамедиярды алғашқы рет көріп. Рэп орындау деген өте қиын ғой негізі. Өйткені жылдамдығы бар, оны оқып таза орындауы бар. Ырғақ, е? Бірақ мен бірінші көрген кезде бұл интернет желісін қызығып қалғам, рэп оқып тұрғанына.
Ол да бір жақсы өнер. Жазылғансың ғой демек, Молодец. иә, парақшасына балақайдың. Кейін көп тарап кетті ғой. Рекке кетіп қалды, жақсы. рекке кетіп қалған ғой. Мұхамедер, айтшы, сонда жалпы осы рэп айтуды өзің қалай үйрендің? Рэп айту тиктоктан көріп алдым. Сонда, мәселен, 1 минутта сен қанша сөз айта аласың? 1 минутта? Білмеймін. Есептеп көрген жоқсың ба? Ал мынау тақпақтарды, кез келген тақпақты бір рэпке салып айта аласың ба, айталық? Тек қана осы әндер ма? Сенің жасың қаншада? 11-де. Қай мектепте оқып жатырсың? Алатау жалпы орта мектебінде. Қай класс сонда? 5-ші класс. Қанша баласыңдар отбасында? 5 бала. Бүгін осы студияға жалғыз өзің келдің бе? Жоқ. Кіммен келдің? Апаңмен келдім. Папаң? Қайда ол кісі? Мынау отыр. Қайда отыр? Папасына ду қол қошемет танысақ. Бүгін біздің студиямызға тағы да келетіндер бар ма? Сенімен бірге? Алиханның бала. Ағаң бар ғой, иә? Иә. Өйткені ағаң шын мәнінде сенің тиктокта танымал болуыңа тікелей әсер еткен жан екен. Осы бір видеоны түсірген де, жүктеген де, лайктерді санап жүретін, былайша айтқанда менеджерің ғой сенің, иә, продюсерің. Ендеше Мұхамедиярдың ағасы, тиктокер, продюсер және менеджері Алихан Ергеш мырзаны студиямызға шақырайықшы. Алихан, қош келіпсің бауырым. Сәлеметсіз бе? Бұл сіздің ініңіз ғой енді? Иә. Жас айырмашылықтарыңыз неше жыл? 6 жыл. 6 жыл. Санап қойды. Сен әлі мектепте оқисың ғой, иә? Иә, 11-ші сыныпта оқимын. 11-ші сыныпта. Айтшы, жалпы осы ініңнің бойында өнердің бар екенін сен қалай білдің? Көкпарда жүрген кезде ненің КамАЗдың үстіне шығып алып, көкпардың өлеңдерін айтып атты да. И сосын мен сразу көрдім да, оны үй жаққа шақырып, өлең айтқыздым ғой, ешек. Ол қандай әндер сонда Мұхамедияр? Көкпарда айтқан, қандай әндер айтып жүрсің КамАЗдың үстіне? КамАЗдың үстіне шығып ба? Мінемде шабам алдыңдан аңғарлар қыптып, таулардан ғып өтермін заңғарлар қыптып, жарықтың жылдамдығында жолды қалдырым, мен болсам арман тұлпарым арманнан да тық. Осы әніңді сонымен ағаң естіп қалды, иә? Иә. Одан кейін, бірақ оны танымал еткен рэп бағытындағы, иә, жанр? Есекпен бірге түсіру, ол барлығы да сенің ойыңда? Менің идеям болды бәрі. Мұқты менеджер, иә? Қараңыздар. Мен тикток, қазіргі таңда тикток түсіремін. Жылқыларымды түсіріп жүрген кезде бұл өзінің жолдас баласымен көшеде жүрген еді, сосын есекпен кетіп бартқан көрдім да, и сосын шақырып алып, осылай айтасың, сосын тиктокқа салам дедім. Тиктокта 3000 ба адам көрді да, и ана бала қайда деп сұрай берген соң салдым ғой, сосын. Қазір саған емес, көбіне сенің клиентіңе, иә? Менің тикток, инстаграмда емес, басқа біреулердің нелерінде хит болды ғой. Иә, міне айтып жатыр ғой біздің сарапшыларымыз жазылған екен, көрген екен, біледі екен. Бұл жігіттің пиар менеджерлігі мықты болып тұр ғой. Иә, әрине. Егер де кәдімгідей бір жерде айтқанда ол өтпей қалатын беді. Ол үстіне күзеттің киімін киіп алып, ешектің үстінде отырып айтқаннан кейін бәріне кішкене қызықты болды. Сол қарапайымдылық, сондай аяқ асты түсірілген дүние хит бола салады ғой негізі. Шынайылық өтеді ғой. Хит болды ғой, машинаның үстінен, адамдар машинаның үстінен шығып, түсіп билесе, мен айттым, есектің үстінен шығып биле дедім. Рет мен айттым да. Сосын осының бәрін істеп берді. Керемет. Табыс жағы қалай болып жатыр? Әзірге Болмай жатыр что-то. Болмай жатыр. Ешектің шөбіне кетіп қалып жатыр. Ауылдықтар, туыстар, ағайын не деп жатыр? бәрі молодец деп жатыр ғой. Кімді мақтап жатыр? Сені ме, әлде екеулерін? Мұхамедиярды мақтап жатыр. Жалпы осы тиктокты түсіруге қалай уақыт табасыңдар? Өйткені ауылда шын айтқан кезде мынау мал дегендей қора, жұмыс көп қой. Иә. Сол малға шыққан кезде, қол бос кезде байланыс жағы қалай ауылда?
байланыс интернет жағы. Иә, өте өзекті сұрақ қойылып жатыр. Интернет жағы, Болады, жақсы. Wi-Fi жағы қалай екен? баяғыда ана талдың үстіне міну деген жоқ қой, Жоқ. Шымкенттің қай ауылы сонда? Ленгер ма? Алатау. Ленгер. Ленгер ма? Түркістан облысы Ленгер қаласы Алатау ауылы. Кішкентай Мұқаштың өнерін үлкен дәрежеге жетелейтін не нәрсе? Ауылдың әуесқой әншісіне трек арнаған кім? Жарнамадан соң бірге білеміз. Мұхамедияр, болашақта кім болғың келеді? Әнші. Әнші деген жалпы адам қызығатын мамандық емес қой. Сұрашы Мұхтар ағаңдан. Несі жақсы саған? Несімен қызығасың? Директор не деп жатыр? Іздеп жүр ғой. іздеп жүр. Не үшін? Айтып бересің, осы өлеңді айтасың. Көшедегі шара-бара барым, как будто шетелде. Эй, бері қара бұл қақыра Шымкент. Көшедегі шара-бара барым, как будто шетелде. Есектің үстінде ән салып, елге ерекше ән арнаған Шымкенттің қара домалағы әлеу желінің жұлдызы атанды. Киген киімі, жүріс-тұрысы, салған әні бәрі көрермендерге майдай жақты. Ауылдың 6 аузын рэпке сыйраған жеткіншекке жұлдыздар трек арнауда. Ол жайлы қазір айтамыз. Көп ата-аналар ойлайды, сабағыңды оқы, тикток түсірме, далада құр босқа сондай видеолар түсіріп не істейсің деп айтып жатады. Бірақ та соның арқасында көп жағдайларда бала өзінің сенімділігі артады, одан кейін өзінің жаңағы сверстник дейміз ғой, өзінің жасты балаларына қарағанда, қатарластарына қарағанда әлде қайда тезірек дамиды, әлде қайда табысы болады, тем более ер адам болғаннан кейін ол үлкен плюс та. Сондықтан қазіргі кезде осы ата-аналарға айтқым келеді, тиктокқа бір қатты қарсылық білдірмесе екен, егер баланың шынымен таланты болса. Ол енді әрбір интернет желісінің керек дүниесін ғана алу керек та. Иә, керек. Бірақ кішкентай кезінде, кішкентайынан өнерге қызғама, ән айтуға жоқ. Сен просто осы тиктокта хит қылу үшін жасадың ба? Жоқ. Жоқ, көрініп тұр ғой. Кішкентайынан қызығатын тұғын. Жаңа бірінші өлеңнің өзіне дауысы бары көрініп тұр. Иә, күшті оқиды екен бір. Одан кейін тикток жалғастырдыңыздар ма? Одан соң Сіздер қазір ақша әкелмейді деп отырсыздар. Ол ақша әкелу үшін сіздер Просмотр керек күнделікті активны болу керексіздер ғой. 50 мың ба сондай? Тағы да түсіріп жатқан жоқсыздар ма? Қандай? түсіріп жатырмыз. Сіздер енді қалай танымал болу керек екенін біліп алдыңыздар ғой, иә? Енді сол бағытта жұмыс істеуге талпынып жатырсыздар ма? Тағы да жаңа тиктоктар түсіруге. Иә, талпынып жатырмық. Мұхамедияр, болашақта кім болғың келеді? Әнші. Әнші деген жалпы адам қызығатын мамандық емес қой. Сұрашы Мұхтар ағаңдан. Несі жақсы саған? Несімен қызығасың? Ол өте қиын ғой. Өте қиын жол. Әсіресе пандемия кезінде. Несімен қызығасың әншілікке? Ән айтқан жақсы көрем. Әншілер демекші сен үшін мәселен топ 3 ең керемет деген сен сүйіп тыңдайтын әншілерің кімдер? Әбдіжаппар Әлқожа. Бірінші орында ма? Иә. Мұхтар Ханзада. Екінші орында? Иә, үшінші Төреғали Төрәлі. Төреғали Төрәлі үшінші орында. Екінші орында екенбіз. Ол да жақсы. Ала Әбдіжаппар ағаңның қай әнін жақсы көресің? Кешірім жоқ, қасымда жүріп, сырымды біліп. Осылай ары қарай өздерің түсініп алыңдар дейсің ғой. Ал Мұхтар ағаның ше, қай әні көңіліңнен қатты шығады? Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, сан шығарып ортада. Шаршамай, аяқ қолың талсадай, жұлқынып бір билейік, сан шығарып ортадай. Өте жақсы. Үшінші кезекте Төреғали Төрәлі дедің ғой, ол кісінің қай әні саған қатты ұнайды? Еріндері кесіледі, басқа жерге тиюге. Неге күлдің? Неге күліп атсың, айтшы? Ау? Күлкім кетті. Күлкің келіп кетті ме? Жарайды. Айтқандай-ақ, енді әнші боламын деп жатырсың ғой. Музыка пәннен беретін ұстазыңмен қарым-қатынасың қалай жалпы? Ол кісі не деп жатыр? 5 па музыкадан? Біз мектепте музыка өтпейміз. Жоқ па? 5-ші сыныпта музыка өтпейді ғой. Қашан басталады деп жатыр ол пән? Білмеймін. Неге ол? Ал өзің Шымкентте ондай пәнді алып тастайды ғой, қанда бар дейді да, керек жоқ. қызық екен. Ондай болса, егер сен осы кәсіпті, осы өнерді жалғастырамын десең, онда бір музыкалық үйірмеге жазылған жөн шығар. Бар ма ол да? Армандап жүрді. 6 сыныптан соң кетем деп өнер мектебіне.
Жақсы. Ал сыныптастарың қалай? Ол мақтап жатыр. Мақтанады ма? Сенің тиктогыңды сыныптастарыңда көреді екен үзбей, және олар саған реакция білдіруде. Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Міне достарым, мынау бүкіл Қазақстанды жарған бала, міне 5-ші сыныпта оқиды Алатауда. Міне достар. Тағы айтасың ба өлең айтасың ба? Сен тиктокты шығарғаннан кейін мектепте класста осылай қарсалады ғой, Иә. Сен бір ұялып жүрген сияқтысың, неге? Яңдық болады. Әлде сыныптастарың айта ма, бізге де үйретші, бізде ән айтқымыз келеді деп. Жоқ, айтпайды. Ондай өтініштер болды. Ал директор не деп жатыр? Іздеп жүр ғой. іздеп жүр. Не үшін? Айтып бересің, осы өлеңді айтасың деп. Қайда? Мектепте айтасың деп іздеп жүр. Іс-шаралар. Іс-шарада ма? Әкім ше? Ауыл әкімі? Тойларға шақырып десеңші. Мұхамедияр, әнші боласың, танымал боласың, иә, танымал адамдар көп ақша табады. Ақшаны қайда жұмсағың келеді? Ақшаны ма? Не істегің келеді? Папама бергім келеді. Молодец. Ал папаң не істейді ол ақшамен? Ол ақшамен ба? Қайтып өзіме береді. Керек жарағын алып береді. Мұхамедияр, телефоның бар ма өзіңнің? Жоқ ба? Саған алу керек қой, тикток Иә, дамыту телефон керек, керек. ақша табу керек, халыққа көріну керек, талантың бар ғой сенің. Қасында Енді менеджер- тиктокта Енді танымал болып, жарнама түссе, одан кейін сол ақшаға үлкен бір Телефон ал. телефон алам дейсің ғой, Иә. Құдай қаласа. Қазіргі таңда Мұхамедиярдың орындаған әндеріне ремикс жазып жатқан жандар бар екен. Өзбекстандық диджей Шерзот Мадумаров таяуда Мұхамедиярдың әндерін өңдеген жай бар. Ендеше шетел асып жатқан кішкентай балапанымыздың осындай бір жаңа жетістіктерінің куәсі болайықшы бірге. Автордан сұрайық, өзіне ұнап жатыр ма, ұнамай жатыр ма? Қалай, Мұхамедияр? Ұнады. Ұнады? Иә. Осы Динаның үлкен студиясына келіп, ән айтпай кеткенің не деп ертең ұрыс керіс болмасын үйде. Сондықтан да ән айтып берсең, қалай? Ортаға шығып. Ортаға шығып. Сахнаға. Ал ендеше Мұхамедиярдан қонақ кәде біз үшін, сіз үшін эксклюзив, бұрын соңды ешбір жерде орындалмаған. Ал қабыл алайық. Эй, бері қара бұл қақ қара Шымкент көшедегі шара-бара барым жетет бізді шет как будто шетелде. Эй, бері қара бұл қақ қара Шымкент көшедегі шара-бара барым жетет бізді шет как будто шетелде. Эй, бері қара бұл қақ қара Шымкент көшедегі шара-бара барым жетет как будто шетелде. Каптез ленгірде, шишка блендерде, диста қоса келіңдергі медленно. Қыздар көп, немеріна. Қалтада көп дейін, бірақ жағдай very good. Қыздың киесі бар және түйесі бар деген мәтел біздің келесі кейіпкерімізге арналғандай. Атан түйесі бар ақ дидармен жарнамадан соң жолығамыз. Ондай жағдай еш жерде болмаған. Мен 100% айта аламын. Түйе сүйреу деген мен бұнымен 5 жасымнан бері айналысып келемін. Түйе неше жыл өмір сүруі мүмкін? 35-40 жасқа дейін. Сондай шығар енді, білмеймін. Бізде бірақ ондай уақытқа дейін
бағып көрген жоқпыз түйені. Сойыпсы. Жолына бар. Иә, соғымға кетеді ғой, бір 15-20 жасқа тақап қалғанда. Ауылда қыз-келіншектер осылай үйге киетін көйлектерге тапсырыс береді. Мен соларды тігіп беремін. Өзіңе ұнай ма? Иә, өзіме қатты ұнайды. Қайсысы қиын? Түйе баққан қиын ба, әлде тігін тіккен бе? Тігін тіккен қиын. Маған көбінесе қорада жүрген, далада жүрген ұнайды. Сондай жұмыстар ғой, да майдалап, клейлеп бүйтіп отырсың, шыдамың келмей, кейбір кезде мен сындырып жіберетін едім. Астарлы ақиқатты көріп отырып тігемін өзім. Көрдіңіздер ме? Астарлы ақиқат қандай пайдалы бағдарлама. Балалық шағы бурамен өткен бойжеткен атан түйелерді 5 жасынан бері баптайды. Күндіз Ағдидар ойсыл қара болса, кешке қылықты қыз боп жайқалып шыға келеді. Студияға түйе сүйрейтін маңғыстаулық ару Ағдидар Құрмантайды шақырамын. Сәлеметсің бе, Ағдидар? Сәлеметсің. Абай бол, иә, жаным? Сәлеметсің бе? Қандай әдемісің? Сонда түйре сүйрейтін қыз. Сен бісің? Сондай нәзік. Айтыңыздаршы, иә? Сондай әдемі. Бірақ алып күштің иесі болып тұрғаны ғой. Солай ма? Негізі осы астарлы ақиқаттың студиясына келгін келіп еді өзіңнің, е? Иә. Өйткені әлеуметтік желіні қарайтын болсақ, ал танысыз танығандарға шақыра беріңіз деп, маған бір алдын ала сұрау салған екенсің. Қалай, қорқып тұрсың ба, қобалжып тұрсың ба? Алаңдама. Бүгін біз күрделі сұрақтарды қоймаймыз. Неден қорқып тұрсың, айтшы? Бірінші рет шығып тұр. эфирге шығуым. Ендеше көп рет болсын деп тілейік. Төрлет. Ал біз Ағдидар жайлы дайындаған ақпараттарымызға назар аударсақ. Ондай жағдай еш жерде болмаған. Мен 100% айта аламын. Түйе сүйреу деген мен бұнымен 5 жасымнан бері айналысып келемін. Басына Луи Витонның орамалын таққан бұл бойжеткен Маңғаз Маңғыстаудың қызы. Ағдидар әлеу желіге түйе сүйреген видеосын жүктеп, жалпақ жұрттың да, жігіттердің де жағасын ұстатты. Ауылдың қаршадай қызы туа сала түйемен ойнап, бурамен балалығын өткізген. Қызды құрбылары ойсыл қара десе, ауыл жігіттері Шумахер дейді. Жолыма қарап, жолдың азабын тартыммен талай, сүйген жарыма жетемін қалай. Мінгені уаз сүйрегені түйе Ағдидар тек шаруаның адам емес. Қырмызы қыз түйесін қораға байлап, үйдің тірлігінен босап, гүлдене де, түрлене де алады. Маған түкте қиындығы жоқ. Мен 2-3 түйені де бірдей сүйрей аламын. Қазақтың қыздары батыр болған. Түйе сүйреген 18 жасар қыз деп астарлы ақиқатқа шақырса, таң қалмаңдар. Таң қалмаңыз, себебі Ағдидар астарлы ақиқатта. Неге көрдіңіздер ме? Армандар орындалады. Ағдидар, сонымен түйемен неше жасыңда таныстың? Алдымен барлықтарыңызға сәлеметсіздер ме? Адайдың тілімен барлықтарыңызға сәлем бердіктер. Мен өзім Маңғыстаудан, киелі Маңғыстаудан, Сенег ауылынан түйе терлетіп келдім десем болады. Толық аты жөнім Құрмантай Ақтидар Айбарқызы. Жалпы біз ауылдық жерде тұрғандықтан бұлай мал бағу, енді малды әуелден бағамыз. Ата кәсіп дейсің ғой? Иә, ата кәсібіміз. Кішкентай кезіме ес білгелі, осылай түйе жетектеп, әжеммен бірге, мамаммен бірге, анаммен бірге мал сауысуға шығып, 5-6 жасымнан бастап айналысам десем болады. Қазір жасың нешеде? Қазір 18-де. Иә, ал түйелер көп пе? Түйелер бар. Негізі жалпы мынау түйенің салмағы неше келі болады? Түйелер енді ары кетсе бір 400-500-ге дейін барады. Атан түйелер
500-ден де асатындар болады. Жалпы бізде жақта бір 400-дің үстіне, 400-дің ар жақ бер жағында. Қиын емес пе? Ол қалай сонда 500 келілік жарты тоннадан астам? Өзіңнің салмағың қанша? Өзіңнің салмағын айтпай-ақ қойын. Жаңа айтуға болмайды, көтеріп түйенің жаңағы не дейді? Ботасы. Бота ондай ауыр емес. 40-тай бар ау, примерно. Білмеймін, маған жеңіл ол. Айтшы, Авдидар, бұл сенің физикалық мықтылығың ба? Әлде түйелер бір сенің артыңнан өздері еруге құмар ма? Сондықтан саған бір өте бір жеңіл ме осы әдіс? Жалпы біздің үйде ондай асау түйелер жоқ. Асау түйенің өзін жуасытып алғанмын өзім. Көнеді ғой саған, бар десең барады. Негізі түйелер мінезді ме? Жалпы түйелер еркелеткенді білет, олардың жынына тисең, ол да саған қасарылысып, қырсығып тұр болады. Қырып жіберуі мүмкін бетіңе деп айтып жатады ғой? Олар қысады, олардың қысығының иісі енді әлемет. Яғни жынына тисең, осындай бір түкірігінің астында қаласың ғой? Иісі де. Иісі де нашар ма? Иісі кетпейді. Ендеше түйелер туралы көбірек ақпарат алайықшы. Осындай алып түйені түймедей алақанында ұстайтын бойжеткен біздің студиямызға келетін болғандықтан бізде түйе жайлы интернетті ақтарған болатынбыз және қызық деректерді анықтап білдік. Бірақ Ақдидар, менің ойымша, сен оларды сол әу баста Мұхамедияр сияқты жасыңда-ақ білгенсің. Ендеше егер сіздер жауаптарды біліп жатсаңыздар, айтып көмектессеңіздер болады. Мұхамедияр, сен де білетін шығарсың, есектің мынау құлағында ойнап жүрген адамсың ғой. Ендеше бізге де көмектесе қой, Ал кеттік. Түйе қай елде қасиетті жануар болып саналады? Араб елдерінде. Солтүстік Африка. Өте дұрыс, Солтүстік Африка. Ал келесі сұрағымыз, жаңа туған бота неше сағаттан соң өзінің аяқтарына нық тұрып жүре береді? 2 сағаттан. 2 сағаттан соң, Яғни сен осындай бір ерекше құбылыстардың куәсі болғансың ғой. Қараңыздаршы, небәрі 2 сағаттан соң өзінің аяқтарына тұрып жүре береді екен. Арабтар түйеге қандай теңеу берген? Естіп едің? Шөл даланың кемесі. Өте дұрыс. Шөл даланың кемесі. Араб тілімен түйе жамалун деп айтылады екен. Жамалун дегеніміз әдемілік, сұлулық деген сөздердің де синонимі, біле жүрейік. Сонымен түйенің мұрны неше шақырым қашықтықтағы суды сезе алады? 50-60 жоғы. Дұрыс айтасың. Өте дұрыс. Барлық сұрақтарға дөп басып айтып жатыр. Нағыз Википедия. Ендеше соңғы сұрақ, түйе неше жыл өмір сүруі мүмкін? 35-40 жасқа дейін. Сондай шығар енді, білмеймін. Бізде бірақ ондай уақытқа дейін бағып көрген жоқ біз түйені. Сойыпсы. Соғымға кетеді ғой, бір 15-20 жасқа тақақ болғанда. Өте жақсы, керемет. Қаншама біз Ақдидардың арқасында ақпараттарға кенеліп жатырмыз. Ақдидардың отбасымен жақынырақ танысайықшы. Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. 3 жасымнан басып өзімнің қасымда жатты. Айтқан ертектерімді, әңгімелерімді ұғып тыңдап жатушы еді, құрттай болса да. 4-5 жасқа келгеннен бастап өзімнің соңымнан еріп қасыма, қайда барсам қораға, түйе шығарсам түйе жетектесіп, сиыр айдасам сиыр жетектеп, құмда топ қалған сиырларға маған құрттай болса да еріп барушы еді. Ақдидар батымды, батыл қорықпайды, асау түйелерге аяғын байлап, басын байлап, тістегеніне қарамай, тепкеніне қарамай түйелерді сауа береді. Сол түйелер ақыр күн сағанда өзінен өзі жуасып кетеді. Папасымен бірге түйе қарауға барады, түйе жетектесуге барады. Папасының қасындағы көмекшісі. Ақдидар өзінің бір әжесінің сүйікті немересіне ұқсайды, Сұрақтарыңыз бар? Інілерің, ағаларың бар ма үйде? Жалғыз қызсың ба? Біз жалпы үйде 6 ағайындымыз. Менен үлкен 2 әпкем бар, екеуі де тұрмыста. Содан кейін 2 кішкентай сіңілім, сосын 9 сынып оқитын інім бар. 9 сынып оқитын інім. Ол інім өскенше сол шаруашылықтың барлығын осы апаларым барлығымыз бірге жасадық.
сондықтан қазір көбі таңғалады, саған қиын емес па, үйіңде ер адам жоқ па деп. Бірақ бізге дым қиындығы жоқ бұл жұмыста. Өйткені енді қиын емес себебі сендер қалада сияқты біз сияқты бәрі дайын жүрмейді ғой. Ол жерде мысалға күнделікті жаңағы жаттығу, күнде ерте тұрады, сауат, күнделікті еңбек қой, оның бәрі денсаулыққа қатты әсер етеді. Иә, одан кейін саумал дейміз ғой, енді ол өте пайдалы денсаулыққа. Мысалы, сол саумалға жете алмайтын қалалық адамдар өте көп қой. Мысалы, сондықтан саған үлкен енді Құдайдың бір құдіреттілігі шығар, өзі берген мүмкін сол өмірді. Ағидар, басқа талантыңыз бар ма? Иә, өте бір ерекше сұрақ қойылып жатыр. Әрине. Өнерге ондай таланттарға кенде емес, иә? Әпкелеріңіз неше жаста тұрмысқа шығып кетті? Әпкелерім 18 жасқа. Бәсе сен ойлап отқаным, мен сізді жақын арада той бол. Біздің қазақтың жігіттері. Сіздің ғана сұрағыңыз емес, көп деген қазір біздің программамызды көріп отырған ер азаматтар қарша боратып жазып жатқан шығар. Қазір оқушысыз ба, сонда мектепте оқисыз ба әлде? Мен мектепті 9-шы сыныптан бітіріп, сосын Ақтау қаласында тігінші мамандығы бойынша оқуды бітірдім жаздың кезінде. Карантиннің кезінде диплом алдым. Қызыл диплом. Мынау қазір киіп отырған әдемі көйлегің барлығы да өзіңнің қолыңнан авторлық жұмыс па? Жоқ, бұл өзімдік емес. Өзімдік тіккенім емес. Ендеше сенің тіккен көйлектеріңді көрейікші, иә? Біздің тілшілеріміз сенің тіккен көйлектеріңді көріпті. Экранға назар аударсақ. Әрбір көйлектің егер атауы бар болатын болса, атап өтсең болады. Ондай аты жоқ. Ауылда қыз-келіншектер осылай үйге киетін көйлектерге тапсырыс береді. Мен соларда тігіп берем. Қандай әдемі, мынау бір өте сәнді ғой. Бұл енді үйреніп жүрген кезде тіккен көйлектері. Көп қателіктері бар негізі. Жоқ, өнерлісің Ағдидар. Өзіңе ұнай ма тіккен? Иә, өзіме қатты ұнайды. Болашақта өзің тігінде көргің келе ма? Әжемнің қалауы бойынша осы тігіншілікке түстім. Үлгеріп атсың ба, киім тігіп? Иә, үлгерем барлығына. Қайсы қиын, түйе баққан қиын ба, әлде тігін тіккен бе? Тігін тіккен қиын маған көбінесе қорада жүрген, далада жүрген. Алдында сағаттап отыру қажет, иә? Оған шыдамдылық керек қой, майда ювелирлік жұмыс. Көздің майын, уақыт, бәрін. Сіз қайдан білесіз? Өзімде үйде бала кезде конструктор ағаштан нелер үй жасап, сондай шырпыдан үй жасайтын ғой, ауылды кезден ойыншықтар жоқ қой. Мен болса түгін тіген екен деп, сіздің жаңа талантыңызды біліп жатырмын десем. Сондай жұмыстар ғой, да майдалап, клейлеп бүйтіп отырсың, шыдамың келіп, кейбір кезде мен сындырып жіберетін едім. Астарлы ақиқатты көріп отырып тігемін өзім. Көрдіңіздер ме? Астарлы ақиқат қандай пайдалы бағдарлама. Бір жағынан тігін тігіп те, екінші жағынан сапалы контентті көруге мүмкіндік бар. Тапсырыс жағы қалай болып жатыр? Кімдер клиенттерің көбінесе көйлектеріңді киіп жатқандар? Ауылда қыз-келіншектер. Ауылымыз кішігірім, 2000-нің үстінде халық бар. Сол барлығымыз бір-біріміз танимыз. Тігіншілер аз негізі. Сосын барлығы өзіме хабарласып, Инстаграмға әдейі салам, сол көрсін деп. Содан көріп үйге келіп тапсырыс береді. Жақсы ақша табасың ба бұдан Инстаграм арқылы? Ақшасын сұрай берді кесе? Жоқ, енді өнерлі қыз, сүйен де бағады, ақшаны да табады, нағыз арман ғой. Ендеше бәлкім көйлектердің бағасын, сапасын атап өту қажет шығар, иә? Біздің бағдарламамызды көріп отырғандар саған ертең тапсырыс беретін шығар. Ұялмайық. Айттық қой бүгін, ұялмаған ғана жұлдыз болады деп. Сондықтан да бұл сенің еңбегің. Сондықтан да мен саған тап қазір осындай мүмкіндікті беріп жатырмын. Реклама жаса өзіңе, бағаңды айта қой. Жалпы мен ондай қатықпаған бағасы жоқ. Барлық матасына қарай тігем. Мата мен үлгісіне қарай. Матаны қай жерден аласың? Матаны көбіне тапсырыс беру үшін өзі әкеліп береді. Әкеліп береді, иә. Кейде өзім аламын. Қаладан Жаңаөзен қаласы жақын бізге. Ағдидар, кешіріңіз, сіз жаңа менің әжемнің қалауы бойынша тігінші болдым дедіңіз. Өзіңіздің қалауыңыз қандай, арманыңыз қандай? Өзім негізі актриса болғым келді, журналист болғым келді. Солай теледидарда жүргім келді, негізі. Танымалдылықты жақсы көрем. Сондай нәзіксің, сұлусың. Инстаграм, қазір телевидение емес, Инстаграмның өзі, ТикТоктың өзі саған танымалдылыққа келеді. Молодец. Мінеке, көрдің бе? Арман қуып бүгін Астарлы ақиқаттың студиясынан бірақ шықты.
диктор болуға Бағанадан бері лайықты. сенің жанында тұрған мына бір пакетке көзім түсіп жатыр. бұл деген Шынында бір арнайы нәрсе бар ма қызық? бұл арнайы өзімнің ауылымнан әкелген түйенің сүтінен, сиырдың сүтінен жасалған дәм. Өзің саудың ғой, е? Иә. Қанекей, ендеше өз қолымен жасаған біздің Ақдидардың керемет заттары, тағамдары бүгін біздің студиямызда енді Ірімшіктер ма? кешкісін Ірімшік сиырдың сүтінен жасалған. ауыз ашатын. Ол түйенің шұбатынан жасалған құрт, таза шұбаттан жасалған. Бүгінгі ауыз ашар күшті болайын деп тұр ғой. Асалақият ашады. Ендеше ауыз ашатын уақыт Сосын бағдай ма? қазір келді деп айтуға болады. Қазір 8:20:00. 20:00. Иісін қараңыздаршы, бұл сүзбе ғой, е? Жоқ, ірімшік. Ірімшік. Сиырдың сүтінен жасалған. Кел, Мұхаммедер. Сенде ораза ма? Кел, екеуміз бірге жеп көреміз. Да, бар, дайын ауыз. Ауылда көп деші. Ауылда Ал жеп ақыр жерерін қонысы. ашқаннан кейін дәм татпасқа болмас. Өз қолыңмен жасадың ғой. Иә. Қабыл болсын. Қабыл болсын. Кәдімгі реклама болып отыр ғой сен. Ұзатуға кетті. Жеген де арманда, жемеген де арманда. Бір жігіт жылып кетейін деп тұр ғой. Бізде қазір шағын жарнама. Маңғыстаудың жігіттері қарап отыр ғой қазір. Бағдарламаны жалғастыру мүмкін емес. Өте дәмді өткені. Жарнамадан кейін жалғастырайық ендеше. Таңғалан жігіттері. Айда! Жігіттер айтты, қайреке бір-екі өлең айтып жіберсейші деп, автобусқа барып. Әңгімесі жоқ қой, өлең деген не деп, балалардың бәрі айтады, ей сен дейтін, үй тұтпай жүрсің ғой дейді, қайда шошып кеттім. Мені дейді. Дедім, сосын кім лақтырған, кім жіберген білмеймін енді. Сізге ұнайтын қай ән, кімнің әні? Мен өзім енді, өзімнің класстас құрдас достарым бәрі менің атымды атамайды әуелден. Екі қайрат, біз мені Шәмші қайрат дейді. Мен әуелден Шәмшінің әнін айтамын. Автобустың ішін мәдениет үйіне айналдырған әуесқой әншіні білесіз бе? Қайрат Сәрсенғалиев жұмысқа жегілген әріптестерінің көңілін әнмен көтеріп, әсем даусымен тамсандырады. Қара жұмыстың адамы өнерден кенде емес. Ол бір қолымен ауыр жүкті, екінші қолымен микрофонды ұстайды. Құрылыс саласын сахнаға айналдырған талант оралдық Қайрат Сәрсенғалиевті студияға шақырсақ. Сәлеметсіз бе, Қайрат аға? Қал жағдайыңыз қалай? Шүкір Алла деп. Астарлы Ақиқаттың студиясына қош келіпсіз. Осы уақытта рахмет. Танымал болып жүр екенсіз. Таныссыз танылып жүр екенсіз. Рахмет. Қалай болғаны? Бұл енді мен өз-өзімді таныстырып жіберсем, мен Батыс Қазақстан облысы, Жаңақала ауданы, Қызылоба ауылында Кіндік-қаны тамған. Сөз жердің тумасымын. Енді қазіргі уақытта Орал қаласында тұрам. Бұл енді ойламаған жерден болды. Мен дейтін Ақсай қаласында Қарашығанақты білетін боларсыздар. Сонда үлкен компанияда істедім. Негізгі мамандығым шопыр деп ойлап қалмаңдар, жүргізуші деп. Мен стропольщикпін, ригер. Содан жігіттер, біздерде сағат 10-да кофе тайм болады. Кофе таймда жігіттер айтты, Қайреке бір-екі өлең айтып жіберсейші деп, автобусқа барып. Әңгімесі жоқ қой, өлең деген не деп, өлең айтудан басқа демейтін қазақ жоқ дедіңіз ғой. Бардым да, сосын ана водитель, Ират деген жігіт, шнур бар ма деген бар деді. Сосын минусымды қостым да өлең айтпысам, 3-4 өлең айттық. Сағат 12-де әуетке барсам, балалардың бәрі айтады, ей сен дейтін, үй тұтпай жүрсің ғой дейді, қайда шошып кеттім. Мені дейді. Дедім, сосын кім лақтырған, кім жіберген білмеймін, енді көбін жіберген Максим деген бір інчек бар еді, сол көбін жіберген. Ендеше барлығымызды қазір қызықтырып жатқан, сізді танымал еткен сол бір видеоларды бізде көрейік, біздің көрермендерімізге көрсетейік. Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Таңғалан жігіттері. Айда!
арасында кімді күттім аңсап баяндай шертер алмадым мен қоздай сене алмадым гүлім келем дедім келе алмадым келе алмасаң неге алдадың бүгін. Қайреке, сонымен бұл концертті сіз кімдерге беріп жатырсыз? Әріптестер ғой, өзіміз жаңағы бірге істейтін жігіттер ғой. Сол жерде тек қана стропорщик емес, турбомонтажник жігіттер бар ішінде. 50 шақты адам отыр ғой. Ол енді ол жұмыстан шыққанда кеште сағат 7-лерде Котс деген проекттер істедік. Кеште проекттерден шыққанда водительдер Қайреке маған отыр дейді. Мен өзім демалысқа барғанда шнур сатып алдым әдейі. Ямаха жаңағы немді қосатын соткымда. Соны жаңағы қосамда кеште сағат 7-15 қалғанда жиналамыз автобусқа. 7-де жүреміз. Сол 15 минуттың уақытында сол бір-екі әннен айтып тастаймыз. Адам жиналған ше. Енді уақыт өтсін, Қайреке бір-екі өлең дейді, кейде ерте шығамыз. Сосын жігіттер айтады, Қайреке бір-екі ән дейді. Қанат Үмбетовтің мен сіздерді жақсы көрем әндерін айттым. Көп мен енді репертуарында бұрыннан ән айтам ғой. Көптеген әндер бар өзім. Ең сүйікті әндеріңіз қандай? Көбінесе қай әнді сұрайды әріптестеріңіз? Енді қай ән сұрағанда сұрай береді ғой. Сұраудың сөзі жоқ қой, адам баласы болғасын тыңдағысы келеді. Ал сізге ұнайтын қай ән? Кімнің әні? Мен өзім енді өзімнің класстас құрдас достарым бәрі менің атымды атамайды әуелден. Екі қайратпыз, мені Шәмші қайрат дейді. Мен әуелден Шәмшінің әнін айтамын. Енді сүйдейді бәрі менің атымды атамайды. Ендеше бүгінгі студиямызды сіздің сол автобусыңыз, бізді әріптестеріңіз деп көріп, бізге де сол бір Шәмшінің немесе өзіңіздің сүйікті әніңізді орындап берсеңіз. Орындап берейін. Ал біз қошеметтейік. Таңым атса күнді күттім, күнім батса түнді күттім шаршап. Мұң үміттің, мұң күдіктің арасында күнді күттім аңсап. Баяндай шерт бере алмадың, мен қоздай сене алмадым гүлім. Келем дебен келе алмадың, келе алмасаң неге алдадың бүгін. Күндейларың бұл шасырған күнім, көптен күткен гүлім. Керек маған жұпарың мен нұрын, гүлім, күнім. Күндейларың бұл шасырған күнім, көптен күткен гүлім. Керек маған жұпарың мен нұрын, гүлім, күнім. Рахмет. Сарапшылар біздің шабыт оянып жатқан сияқты ғой, е? Айтпаңыз, тойға бармағалы біраз болып Әдемі әндер. Тойға бармағалы біраз болып еді. Аға, сіз жалпы өзіңіз қазір танымалсыз, е? Өйткені ютубта, тиктоктан барлығында сіздің видеоңыз жүр. Ютубтан бөлек Оралда біраз таниды мені. Аудан түгел таниды, Ақжайық аудан түгел таниды, Жаңақала аудан түгел таниды, Курмын. Енді Қазақстанның ғана тануы қалып отыр ғой, е? Бар жоқ. Мен енді аудан бойынша бәрі себебі мен тойда жүрдім ғой бәлен жыл. 97-ден бастап сол өзім Ямах ойнадым. Ямах 51, 580, Casio 2000-ді, Korg 80 ойнамағаным жоқ. Мен бәрін алып ойнадым. Қысқасы қазіргі танымалдығыңыз жетіп жатыр, аға? Минидиск шықты, минидиск алдық. Енді компьютерға көзім көрмейді. Үлкен келсе қояйыншы деп қойдың сосын. Әлеуметтік желінің құдіреттілігі туралы айтсам бола ма? Осы ақша табыс жағынан да бізде өнерлі адамдар өте көп қой. Мысалға бала болсын, үлкен болсын, бірақ та осы тойларға ғана баруға әдет бар да. Тек себебі тойда 100 адам көреді, 100 адам тек заказ берген кісі ақша береді. Сол айтқан әндерін болсын, сол бір жерде отырып гитарасын ойнаған жай ғана YouTube-қа салу арқылы 1,5 жылда жақсы подписчик жинап, жақсы табыс табуға болады. Мен өзім мысалы YouTube-тан да табыс табам. Сол сияқты осы біздің көп адамдар қарапайым халықпыз ғой, енді білмейді осы Инстаграмнан арқылы, осы TikTok арқылы жай ғана үйде отырып, орамалын тағып, жай ғана бір өлең айтып, миллиондап ақша тауып атқан келіндерді білемін мен мысалға, иә. Сол сияқты осындай бір әлеуметтік желінің құдіреттілігін көп адамдар қолдана алмайды. Өнер бар, бойында қабілеті бар, бірақ тек техника жағынан мықты емес. Техника оны үйреніп алу қиын емес негізінде, және мамандар бар. Сол себептен осы келген барлық қонақтарға, тем более танымалдылықты жақсы көретін адамдар болғандықтан, осы әлеуметтік желін, әсіресе YouTube каналын дұрыс қолданып үйренуді
кеңес беремін жалпы сіздерге. Дұрыс айтасың. Ендеше өнерлеріңіз өрлей берсін. Өкінішке қарай біз бағдарламамызды аяқтауымыз қажет. Танысыз танылғандардың қатары еселене берсін деп тілейік. Амандықта жүздескенше сау болыңыздар.